Ассаламу алейкум, тікелей эфирде таңғы жаңалықтармен Әділет Рахымбай. Жамбыл облысында жол апатына ұшыраған автобус жүргізушісі қамауға алынды. Тәртіп сақшылары 44 жастағы азаматты ұстап, Қордай аудандық уақытша ұстау изоляторына жапты. Облыстық полиция департаменті ол оқиға тіркелген күннен бастап, қылмыстық кодекске сәйкес күдікті болып саналды деген ақпар таратып отыр. Қазір мамандар жіті тергеп, тексеру шараларын жүргізіп жатыр. Сонымен қатар, жеңіл көлікпен жүк көлігі соқтығысу дерегі бойынша да қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу басталды. Естеріңізге сала кетсек, дәл осы жол көлік оқиғасы кезінде 30 жастағы әйел адам мерт болған еді. Ізінше 48 жолаушысы бар автобус аударылып, салдарынан тағы 10 адам қаза тапты. Қордай ауданының сотымен 2 ай мерзімге күдікті қамаққа алынды. Яғни автобус көлігінің жүргізушісі бөгетті көре тұра, ол жылдамдықты бәсеңдетіп, тоқтау міндетті тұғын. Не болмаса, жылдам төмендетіп, бөгетті айналып өту керек тұғын. Бұл жерде бұл көліктің тізгініне ие бола алмай, нәтижесінде автобус жолының шетіне шығып, аударылып кеткен болады. Жамбыл облысының қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің мамандары шұжық өнімдерін өндіретін цехқа жоспардан тыс тексеру жүргізген. Нәтижесінде шұжыққа қосылатын тағамды қоспаның шығарылған күні күнтізбеге сәйкес келмейтіндігі анықталды. Яғни алдын ала мерзімі жетпеген күнмен дайындалған. Сондай-ақ мамандар сыртқы қаптамасының өзі техникалық регламенттің талаптарына сәйкес емес деп отыр. Қазір күмәнді дәмдеуіш Алматы қаласына сараптамаға жіберілді. Ал өңірге осы өнімді таратушы Қордай ауданында орналасқан компания жауап беру бас тартты. Бұл қоспа Эком Супергель, яғни Швеция шығарылған деп отыр, бірақ сыртындағы маркировкасы толық сай емес. Одан қоса бүгін қай күн, мысалға сәуір айы ғой, бірақ алдын ала шығарылғандығы көрініп тұр. Дата изготовлениесі 10.06.19 жыл деп тұр. Бұл енді әрине санитарлық нормаға сай нәрсе емес, өйткені бұл тағамға қосылатын қоспа. Ақмола облысына мұғалімдер тапшы. Облыстық білім басқармасының мәліметіне сүйенсек, тек қана мектептердің өзінде қазірге 15 мыңға жуық ұстаз жетіспейді екен. Мұндай қажеттілікті облыс орталығындағы университеттердің бірінде өткен бос орындар жәрмеңкесінде мектеп директорларының нөпірінде де байқауға болады. Аймақта 560 білім ошағы бар болса, бұл шараға солардың барлығы дерлік басшылар жиналды. Ал университетті биыл 220 педагог маман бітіреді. Айта кетейік, мұндай бос орындар жәрмеңкесі оқу ордасында жыл сайын өткізіліп тұрады. Нәтижесінде жаман емес. Мәселен, былтырғы түлектердің 95% жұмысқа орналасқан. Онда маған орыс тілі пәні мұғалімі, бастауыш, ағылшын пәні мұғалімдері болса, әрине талаптарымыз болады. Ол біріншіден маманның, болашақ маманымыздың интеллигент, жақсы кадр, білімді, өз ісінің шебері болғаны жақсы ғой. Қазіргі таңда осы көптеген ауылдардан, яғни ауылдық жерлерге осы көптеген жұмысқа ұсыныс түсіп жатыр. Соның бірі осы өзіміздің Көкшетау қаласындағы, яғни 15-ші мектепке, сонымен қатар осы қаладан 20-25 шақырым аралығындағы осы Красивая ауылдарына. Меніңше өзіме ауылда өскеннің ауылдың баласы болғандықтан өзіме кішкен ауыл жер жақынырақ тартамын өзіме. Барынша ауылға баруға тырысамын. Ақтөбе облысының 5 шағын ауылы биыл орталық ауызсу желісіне қосылады. Бұл мақсатта республикалық және жергілікті бюджеттен жалпы есебі 1 миллиард 800 миллион теңге қаржы бөлінген. Жұмыстардың барлығы мемлекеттік бағдарламалардың аясында құрылған кестеге сай жүргізілуде. Мәселен, өткен жылы облыста 6 миллиард 600 миллион теңгеге 25 жоба жүзеге асырылған болатын. Сәйкесінше өңір тұрғындарының 95% таза ауызсуға қол жеткізді. Бірінші кезекте елді мекендердің даму мүмкіндігі ескеріледі. Әлеуеті жоғары және орташа перспективалы ауылдар басты назарда. Осыған орай республикалық бюджеттен қосымша қаржы бөлуге өтініш жолданған болатын. Тағы да 16 жобаның қазір жоба сметалық құжаттар жасақталып жатыр. Сонымен қатар республикаға қазір біздің тарапымыздан 20-22 жылдарға қаражат көлемі 9 миллиард құрайтын 20 жоба тапсырылып отыр, қаржыландырылған. Ақтөбеде өңірлік сайлау комиссия мүшелері дәріс алуда. Қазіргі таңда елімізде президент сайлауына қызу дайындық жүруде. 20 мамырға дейін Ақтөбе облысы бойынша 529 азамат заңнамаға сәйкес біліктілігін арттыруы керек. Бұл 9 маусымға белгіленген саяси науқанның әділ әрі шынайы өтуі үшін маңызды. Өңірдегі тілшіміз Мансұр Есқожин толықтырады.
Дәріс кестесіне сәйкес бүгінгі тақырып мүмкіндігі шектеулі азаматтардың сайлауға қатысуына жағдай жасау. Яғни учаскелерге арбаға таңылған азаматтардың кедергісіз жетуі, есту және көруі нашар жандардың тиісті деңгейде ақпараттандырылуы жөнінде мағлұмат берілді. Облыстық сайлау комиссиясы өкілдері жеңін түріп қауырт жұмысқа кіріскен. Қазір өңірде 529 сайлау учаскесі бар. Өткен жылы жергілікті әкімдік жаңадан 18-ін құрған. Ендігі міндет кәмелетке толған әрбір азаматтың қолайлы жағдайда таңдау жасауын ұйымдастыру. Айта кету керек, 2015 жылы өткен президент сайлауына Ақтөбе облысында сайлаушылардың 96,6% қатысқан болатын. Бүкіл сайлауларда ауылдық жерлер, аудандағы адамдар, олар кішкене белсенділеу қатысады. Түске дейін ауылдық адамдар сайлауды жаңағы дауыстарын беруді рәсімін аяқтайды. Ал енді қаланы алса, қаланың адамдары кешкі 8-ге дейін жаңағы сайлау учаскелерге келе береді. Халық санының артуы да маңызды рөл ойнайды. Себебі тұрғындардың басым бөлігі облыс орталығында шоғырланған. Бұл ішкі миграцияның талабы, яғни Ақтөбе шаһары үлкейіп, жаңадан 2 шағын аудан қосылды. Сәуірдің 1-ші жұлдызындағы есеп бойынша сайлаушылар тізіміне 567572 азамат тіркелген. Соңғы 4 ай ішінде 5000-ға жуық адам қосылыпты. Бұл тізімге енгізу үшін азаматтардың тұрғылықты жері бойынша мекенжай анықтамасын алып, әкімшілікке немесе халықтық кеңсеге жүгіне алады. Бұл кесте облыстық әкімдіктің интернет бетіндегі парақшасында жаңа қызмет түрін жасауға мүмкіндік берді. Бүгін ғана іске қосылған қосымша арқылы кез келген азамат сайлауға қатысты ақпар алуына болады. Жеке сәйкестендіру нөмірін енгізіп, бекітілген сайлау учаскесін анықтайды. Оның нөмірі мекенжайы және байланыс телефонында көрсетіледі. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, хабар, Ақтөбе. Талдықорғандағы жастар мәдени және демалыс саябағында жастар елдің болашағы атты флешмоб өтті. Бұл шараға өңірдегі политехникалық колледж бен өзге де оқу орындарында білім алып жатқан 200-ге жуық шәкірт қатысты. Олар осылайша батыс пен шығыстың би үлгілерінен құралған композиция арқылы елімізде өткелі жатқан саяси науқанды қызу қолдайтындарын жеткізді. Өзге елдердің би мәнері мен өзіміздің қаражорғаны билеген жастар флешмоб барысында күннің шуағын бейнеледі. Ол шуақты күндерде жүздесейік, біз еліміздегі бейбітшілік пен тұрақтылықтың жалғасқанын қолдаймыз дегенді білдіреді. Алда өте жауапты кезен сайлау келе жатыр. Бұл кезекті сайлау ел болашағын ойлау болып табылады. Сайлаудың маңыздылығы ол біздің еліміздің ертеңгі болашағында деп білемін. Барша жетісу жастарының атынан осы сайлауға қатысамыз және белсенділік танытамыз деп сеніммен айта аламын. Бұл сайлау біздің ел ертеңімізді, ел тарихымыздың қалай болатынын, алдағы тарих қалай жазылатынын анықтайды. Баршаңызды осы сайлауға жауапкершілікпен қарауға шақырамын. Жетісу жастары, біз сайлауды толығымен қолдаймыз, қатысамыз. Түркістанда тұңғыш рет электронды үкімет порталы мектеп оқушыларына пән ретінде оқытыла бастады. Шаһардағы номері 22-ші жалпы орта мектебі еліміз бойынша алғашқылардың бірі болып электронды үкімет порталын жоғарғы сынып оқушыларына информатика пәніне қосымша пән ретінде оқытуды қолға алды. Сондай-ақ колледждер мен жоғарғы оқу орындар студенттеріне де оқыту міндеттеліп, сабақ кестесіне қосылатын болды. Бүгінде еліміз бойынша 752 мемлекеттік қызмет түрі болса, соның 506-сы электронды үкімет порталы арқылы беріледі. Бұл ЭГО-порталын, яғни айта кететін болсақ, халыққа қызмет көрсету орталығына бармай-ақ, ол жерге барып кезек күтіп, уақытты кетірмей-ақ, уақытты үнемдеп, үйде отырып, телефон не болмаса компьютер арқылы өзінің жұмысын атқаруға болады. Бұл халыққа қызмет көрсету орталығындағы қызметкерлерге де қарапайым халыққа да тиімді. Практикалық түрде қалай қажетті анықтамаларды алуға болады, керекті мәселелердің барлығын осы жерде үйрететін болады. Информатика пәніне арнайы сағаттарды қосып, осы электронды үкімет порталымен жұмыс істеуді үйретіп жатырмыз. Хабарымыздың соңында қызықты ақпар. Марс ғаламшары алғаш рет сілкінді. Бұл туралы Француз ұлттық ғарыш зерттеулер орталығының ресми сайтында жарияланды. Сарапшылар сәуірдің 6-сы күні бұл табиғи құбылысты сейсмограф арқылы тіркеді. Ғалымдар осындай аздаған сілкіністің нәтижесінде ғаламшардың құрамы мен қыртыстың қалыңдығын анықтауға болады деп пайым жасап отыр. Аталған сейсмограф Марсқа өткен жылдың 1 желтоқсан айында орнатылды.